Бүгінде елімізде бұрын-соңды өндірілмеген 500-дей жаңа өнім түрлері шығарылады. Отандық тауарларды әлемнің 310 елі тұтынады. Бұл индустрияландырудың аясындағы мемлекеттік бағдарламалардың жемісі. Жаңа жұмыс орындары ашылып, мыңдаған адам екі қолға бір күрек тапты. Тақырыпты тілші тарқатады. Қазақстанда 2019 жылдың соңына қарай өндеу өнеркәсібіндегі еңбек өнімділігі 40% артады. Еліміз Еуразиялық экономикалық одақ аясында нақты өндеу саласы жолға қойылған жалғыз мемлекет. Аграрлық сектор мен өндірістік активтерді қатар өргізген сыр елінің еңбекқор халқы шикізаттық бағыттан терең өндеуге ден қойып отыр. Өңірде биыл елімізде баламасы жоқ шыны шығару зауыты іске қосылады. Сондай-ақ кальцилендірілген сода, керамикалық плита және керамогранит өндірісі жобалары бастау алмақ. Жалпы Қызылорда облысында қос индустриалды 5 жылдық аясында 24 жоба жүзеге асырылды. Құрылысына 150 миллиард теңге жұмсалған кәсіпорындардың өнімдері экспортқа шығарылады. Экспорт демекші, Қарағанды облысында өткен жылы өнеркәсіптегі өндіріс көлемі 2,5 триллион теңгеге жеткен. Шетелге жіберілетін тауардың үлесі де 12%-ке артты. Кенді өңірде 30 ірі инвестициялық жоба жүзеге асуда. Қазірдің өзінде аймаққа 470 миллиард теңге инвестиция тартылған. Жоспарда ауқымды. Жоспарларға келетін болсақ, 2019 жылы өнеркәсіптің 4,5%-ға немесе 2,7 триллионға өсу қамтамасыз етіледі. Болат өндірісі 4 миллион тоннадан астам, мыс өндірісі 50 мың тоннаға өткен жылдан артық қамтамасыз етіледі. Жалпы өнеркәсіпті дамыту және инвестицияларды тарту оң серпінге ие. Ал Қостанайдағы автозауыт былтыр 12 мыңға жуық жеңіл ауыр көлік түрлерін шығарды. Оның барлығы дерлік өз тұтынушыларын тапқан. Шығарылған автобус, коммерциялық және жеңіл көліктердің 90% ішкі нарықта кәдеге жарауда. Экспорт ауқымы да артқан. Өткен жылы шетелге 840 миллион теңгенің темір тұлпары жөнелтілді. Негізгі тұтынушылар Тәжікстан және Еуразиялық экономикалық одақ мемлекеттері. Биыл өндіріс көлемін 20 мыңға жеткізу жоспар тұр. География экспорта будет расширяться. Биыл кем дегенде 1,5 мың автокөлікті сыртқа өткіземіз деген жоспарымыз бар. Негізгі тұтынушымыз әрине Ресей. Одан қалды Қырғызстан, Тәжікстан, сосын Әзербайжан жағы да қарастырылып отыр. Өндіріс көлемінің ұлғаюына модельдер желісінің кеңеюі және жаңа көлік түрлерін барынша игеру ықпал етеді. Өткенге көз жүгіртсек, Қазақстандағы өндеу өнеркәсібі 3 есеге артқан. Көрсеткіш еселене береді. Мерей Мұратханқызы, Хабар 24.